Assalamu alaikum. Bugungi Infest ish-charasining qatnashuvchilari, qonoqlar. Bizning har turdi ekanligimizga qaramasdan barimiz bog'liqlarni engsab kelamiz. Uy bulu mana o'shol bog'liqlarning biri qatori biz uchun baxtning eshigi deb taniladi. Agarda bog'liqlarni aytsak, biz izdegan теңдік, әділетті өліп, үй біле тұрғызу ұсыма. Мен бүгін мұнашындай бағылықтардың арасында жаратқан сіз менен бізге берген бір чоң немат жөнінді ой бөлішкім келді. Арамыздарда үй білеуінің бағылығын барқтаған мен үй білеу менен сыйымықтанам дегендер ол көтеріңіздерші. Әлені мен өз балдарыма жақшы мамеле демін дегендер де ол көтеріңіздерші. Ова, ол көтергендер абдан көп. Бірок, араңыздарда ошол баланың тәрбиесі үшін так жана туура тәрбиенің усулын жолын білем дегендер қол көтерсінші. Бұл нәрсе көрсетіп тұра. Расын айтсам, еш кім мен мына балаға болған тәрбияны так жана тура берем деген еш кім жоқ. Ел үшін дегенде баланы тәрбиялау ең ор процестердің бірі. Аның жауапкершілігі менен аға берілген құқық, аны біз жарықшылыққа алып келген сағаттан тартып башталады. Әр бір бала жарықшылыққа келуменен өзіне ылайық болған құқық талаптар менен чоғу жарықшылыққа келеді. Алар жарықшылықтағы жашаудағы бардық ылайықтуу болған тамағаштан, денсаулықтан, рухы менен ақылына зарыл болған ұқықтарға әр бір атене өзінің баласының келешекте игіліктүү киши қатары жеткіргісі келеді, тәрбиялағысы келеді. Мына ошондуктан біз әр бір баланыдан, әр бір нәрседен келешектегі азаматты көре білішіңіз керек. Келіңіздер, біз балаға болған тәрбияда чыншыл болып. Біз балаға болған тәрбияға келген ұшырда, көпчілік ұшырда чек араны бұзып, чығып кетеміз. Аға болған мәміленің жолын білмей қаламыз. Андықтан біз бала 2 жасқа шығарып, аны біз ұйлаушы деп ұрышқанға шейін барамыз. А бірок бала байқұш түшінбейді. Емне үшін ата-енем маған үн көтеріпті? Біз аға мақтағандың орнына сындағанды, аға қатты айтқанды, аны кемсіткенді жақсы көреміз. Іші қылса бізге шылтоу әлі табылса, балағызды шылдыңдағыңға чейін барамыз. Эйнштейн айтқан екен, баланы, балықты дараға шыға алмайды деп, айыптағанға бол бойды. Мұны ұшында елі баладағы, бала мезгіліне ұлайық қана мүмкіншілік өне болмаса, аны әр жеткен адамдай қылып сыну, бұл тәрбияға жатпайды. Біз өз баламыздың тұрпатынан аның келешектегі түптелген ел, азамат, игіліктің есі қатары көре алышымыз керек. Егерде біз ертеңгі күнгі азаматты әр жеткеріп, ел үшін пайдаға қойғымыз келсе, анда біз дайыма
баланын укугу менен кошо таалим тарбиясын колго алуубуз керек. Мына ошондуктан мен сиздерге бир нерсени белгилөө менен бүгүн ар бирибиз үйгө барып балдарыбызга туткан мамиледе аларга айткан жылуу сөзүбүз менен кошо көкүрөгүбүзгө бекем кысып аларга өзүбүздүн ички сезимибизди ачык угузуп мен сени жакшы көрөм деп билдирейлик. Мен дагы ошондой кылам. Абдыжан Азиевич, рахмат сизге.